республикамыздың социалдық экономикалық тарауларын рауажландыруда үлкен жетіскеніктерге ерісіп келе атырған шоманайлылар тұрмысында да қаресілік үлкен өзгерістерменен мөрленіп қалатын уақиғалардың бірі болмақта Байрамды сауғалармен күтіп алуға әдеттенген район халқы биылғы жылыда бұл ібрат істерді дауым бір қатар социалдық объектілер құрып пайдалануға тапсырылды райондағы мемлекеттік кадастрлары палатасының қарақалпақстан республикасы басқармасы шоманай районы филиалының жаңа имараты қәресізлігіміздің отыз екі жылдығына промвест жауапкершілігі шектенген жәмиеті құрылысшыларынан мүнәсіп сауға болды iмарат құрылысына мaмлекетік кадастрлар палатасы қаraqalpog'iston республикасы басқармасы hiсабынан екі миллиард 200 миллион сом қаржы ажратылған енді барлық қолайлықтарға ие заманауи имаратты тарау қанигелері халыққа ұнамды қызмет көрсетеді кең жәетілік уәкілдері бұл жерге жиналып бәршені ғарешілік байрамымен құттықтады һәм жаңа имараттың ашылу салтанатына қатынасып ішкі имконияттарыменен жақыннан танысты бәршеңізге мәлім соңғы уақытлары басқа тараулар сияқты кадастр тарауында да жаңаланулар орын алмақта себебі президентіміздің осы жыл июнь айында қарақалпақстан республикасы халқын татиялық қолау қуатылау һәм физикалық шақыстар тәрепінен құрылған тұрақ жайларға болған құқыларды белгілеу хақындағы пәрманы қабыл етілген тикарда республикамызда қырық үш артық тұрақ жайларды жүйетілестіру жаратылды мағлұмат үшін айтып өту орлы агентліктің шоманай районы бөлімі инспекторлары тәріпінен жыл басынан берлі ұсы күнге дейін жер бойынша 64 нызам бұзушылық жағдайлары 81,12 кектер жер майданы анықланып, сонан 51 жағдайдың саптастыруына ерсілді енді қанегелер үшін бұл орында ұсы бағдардағы жұмысарды заманауи имаратты алып бару мүмкіншілігі жаратылды 6 сотық жер майданына таза имарат құрып бүгін тапсырылды осы ғимаратты құруда әмели жәрдем көрсеткен құрылысшыларға Әм, еліміз басшыларына район басшыларына һәм осы тарауымыздың басшыларына үлкен міннеттаршылығ білдіремен. Керешекте район қалқына мемлекеттік қызметлер көрсетуде бұл имарат игілікті қызмет ететінде сен білдіремен. отыз 32 жылығына біздерге бір имаратты бой көтеріп беріп беріы жүда қуаншылымыз үкіметімізге рахмет елбасшымызға рахмет халқымызға үлкен белсені қызмет етуге уәде беріп қаламыз Құсында жетіскейліктер құшағында байрамды мүнәсіп күтіп алып атырған сүйгі шоманайлар тұрмысында да ғаресшілік өзінің мазым мәнісіменен үлкен ақметке ие болмақта